Қарағанды облысында ревакцинация процесі қарқынды жүріп жатыр. Облыс орталығындағы номер 4-ші емхана күніне шамамен 70-80 адамды қайта вакцинациялаудан өткізеді. Бүгінде аталған мекемеде 3119 тұрғынға ревакцинация жасалған. Дәрігерлердің айтуынша, қазір алғашқы вакцинаны немесе бустерлік вакцинаны коронавируспен ауырғаннан кейін 3 айдан соң салдыруға болады. Ауырғаннан кейін антиденелер олар тұрақты емес. Сондықтан вакцинация жасағаннан кейін ол тұрақтылау. Сондықтан жаңағы 3 айдан кейін деп отырмыз, ауырғаннан кейін. Коронавируспен ауырды ма, 3 айдан кейін ревакцинация алуға болады. Немесе вакцинация алуға болады. Өйткені жаңағы ауырып шыққаннан кейін несі толық болмайды, жаңағы антиденелер жеткілікті болмайды. Қарағанды облысында бустерлік вакцина үшін Спутник V, Спутник Light, Veracell, Казвак және Комирнати препараттары ұсынылады. Pfizer компаниясының Комирнати вакцинасын ревакцинация үшін 60 жастан бастап қарттар ала алады. Ал вакцинация үшін ол жүкті және бала емізетін әйелдер мен 18 жасқа дейінгі жасөспірімдерге арналған. Бұны ревакцинация алуға шешім қабылдадым. Өйткені үйде анам бар, вообще коронавируспен ауырған емеспін. Ойлаймын, осы вакцинасының арқасында. Сонымен қатар мекеменің мобильді бригадалары түрлі кәсіпорындарға барып екпе жасайды. Ол үшін кәсіпорындар емханаға вакцинация немесе ревакцинацияға арнайы өтініш жолдайды. Айта кетейік, екпеден кейін дене қызуының көтерілуі, екпе орнының ауруы және әлсіздік қалыпты жағдай. Ковидқа қарсы вакциналып, қоғамдық иммунитет қалыптастыруға ат салысыңыз.